Бүгінгі бағдарламамызда декор панель, яғни сәндік қаптама бекітудің әдісін көрсетеміз. Декор панель дегеніміз не? Оны қай жерге қолдануға болады? Артықшылығы қандай? Барлығын осы хабарымызда айтамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Қадірменді телекөрермендер, міне бүгінгі бағдарламамызда декор панель, яғни қазақшалағанда сәндік қаптама. Дәл осы сәндік қаптаманы қалай қаптаймыз? Әдіс тәсілдерін және артықшылықтарын айтамыз, оны түсіндіретін. Мен қасымда тұрған осы істің нағыз маманы Дәулет Ұзақберген. Декор панель сәнді қаптамамыз жалпы қандай материалдан жасалады? Бұл қандай дүние? Бұл декор панель бұл пластмассы болады. Бұл мына көбінесе подвалға, ызғар жерге пайдаланады. Мына суға неге шыдамды? Және сән береді. Әртүрлі түсі болады, бұның ақ кебісі болады, мына оюлары болады. Подвалға, магазинге, үйдің потолоктарына пайдаланса болады. Декор панелін орнату үшін бұрғы, бұрандалы шеге, метр, деңгей өлшеуіш, темір кескіш, болгарка, маркер сияқты құрал саймандар қажет. Ең бірінші мына астына направляющий болады. Направляющий жүргізіп аласың. Ең астына. Бірінші мына углға профиль қойылады. Өребенге қойып аламыз бәрін. Өребенге қойып алып, үстіне де направляющий кетеді. Соның бәрін арасына направляющийді қатайтып, өребендерін шығарып аламыз. Мына углдардың бәрін өребенге қоя саламыз. Арасын 50 сантыдан темірді қатайтып шығамыз. Байқап тұрсаңыз, осы жердің бәрі көлденеңнен қағылған, неге дегенде пластмассовый декор панель тігіне түседі. Сол үшін көлденең болады бұл. Бәрі мына дерек таратпен қатаяды. Соның мен қазір көрсетем, қалай түсетұғын. Екі жағынан киіледі мынаның, екі бұрышына. Бұның арасы 30 сантыдан шұрып қатылуы. 30 сантиметрден 40 сантиметрден шұрып қатайды. Қаптама тегіс шығу үшін оны ұстататын профиль дұрыс әрі берік қағылу керек. Біздің қабырғамыз бетон, сол үшін осындай мынандай нагел, дубль, 6-ға 40 деген осындай резиналық неменен салат бұл. Мына дерек таратпен. Бірінші тесіп аламыз. Бұрдың размері 6-лық болады. Сонымен тесіп аламыз бірінші. Арасы бұның 30 санты, 40 санты или 50 сантыдан бұзат қатаяды. Арасы 50-ден болу керек. Шорпа кеткен бұрымен қатайтасыз. Бұл дерек тарат деген. Мына түрлі размерге мына тесіктерінен келеді бұл. Мына профильге қатайта саламыз. Профильді арнайы кесіп алдық. Бас жағын мына жерлерін кесіп, бір размерін өзінің размерін әкеліп қоямыз. Шұрыптары саморез дейді бұл, ұшқыр болады. Осында шұрыппен сатамыз.
Профильдер қағылғаннан кейінгі жұмыс қаптамаларды өлшеп кесу. Қаптамаларды жеткілікті етіп кесіп шығу жұмыс уақытын үнемдеуге септігін тигізеді. Бұның ұзындығы 3 метр болады. 2 метрлік болады, 4 метрлік болады ұзындығы. Бәрін өсейтіп кесіп өлшеп аласын. Кесіп кесіп біраз бір размерде. Шаптай саламыз. Біз мына жерде барлық қаптаманы кесіп алдық. Енді оны орнатуды бастадық міне. Дәулет аға енді бұрыштан бастап қалай кіргізіп, қалай орнату керек, қалай оны бекіту керек, соны енді өзіңіз таныстырып отырып. Кіргізсеңіз. Мынау енді бір размерде кесіп алдық. Мына угылдағы жаңа угылы екі жағынан киіледі бұның. Иә, екі жағынан киілетін бұрыш. Мына жақта бұрыш мына жаққа келіп киіледі. Мына бұрыштан былай қарап киіледі. Мына ол киіледі. Оңай киіледі екен ғой, иә? Оңай киіледі. Киілді. Киілді болды. Енді бұны? Енді бұны шұрыппен қатайтамыз. Бұл шұрыппен мына әрбір профильдің тұсынан бекітеміз ғой. Қазір мына көлденең кетіп тұрған профильден бекітеледі. Болды, бір-бірден ғана ұстатамыз, иә, жетеді. Не көрермендер, бірінші қаптаманы орнатып бастадық. Бар жоғы 2-де 30 сантиметрлік қаптаманан үш жақ жерінен ұстаттық. Арасы 50 сантиметрден болды. Енді бұның арасы аса бұлқылдамайды, иә? Жетеді осы, иә, негізінде. Онда екіншісімен кигізіп көрсем, иә? Бұны енді оң жағын, теріс жағын қарап алу керек қой. Мына жағы, мына декопанеліміздің, сәнді қаптамамыздың екі жағы екі түрлі болады. Бір жағы екінші жағына кіреді, ал бұның бір жағы келесісі келіп кіретін деген ғайды. Енді бұны қарайық. Мына жағынан келе деген. Бірінші үстін кигізіп аламыз, сосын жайлап итереміз. О, міне. Енді мен өзім бекітіп көрейін, е? Ап, бісмилля. Мына пластмас болғаннан кейін ойып тесіп кетуі мүмкін, е? Дұрыс тарттым ба мен, мынаны сәл тартып жіберейін ба? Болды, жеткілікті, е? Ағамыздан бір рет көрдік, енді үйрендік. Аса бір қиын емес екен, енді болашақта өзімнің үйімді салып жатсам, дәл осыны қолданамау деген ойдамын, себебі бағасы да арзандау екен. Жұмыс барысын өзіңіз көрдіңіздер міне. Айналасы 5 минуттың ішінде 3 бірдей қаптаманы бекітіп үлгердік. Енді қалтаға аса салмақ салмайтын болса, жұмыс істеу өзіңіз жасай беретін болсаңыз, әрине неге сіктемеске бұны? Міне, дәл осылай жұмыс жасала береді екен. Бұның енді әр түрлі гүлдің суреті, табиғаттың суреті болмаса, түрлі-түрлі жолақтары бар, осындай қаптамалар бар екен. Енді бұл арнайы жер төре болғандықтан да жарық болсын, әрі бұл жер тар, кең болсын деген оймен осындай ақ түсін қолданып жатыр екен. Міне, қадірменді телекөрермендер, бүгін өздеріңізге артықшылығын айтып, түсіндіріп, жасап көрсеткен декор панеліміз, яғни сәндік қаптамамыз дәл осындай болып шықты. Жер төреге жасауға өте қолайлы, бағасы арзан, уақытқа үнемді осындай қаптаманы сіздерде қаптап алуларыңызға тілектеспіз. Сіздерге жақсы бір түсіндіріп, түсінді мағлұмат бердік деп ойлаймыз. Олай болса, сіздердің жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Ал бұл біздің мақсатымыз, сіздер бұны қолдансаңыздар, орындалды деп есептейміз. Аман сау болыңыздар.